Ассаламу алейкум ардақты ағайын эфирде нартай ньюс қазақстандық шенеуніктерге шапалақ беріп есінеп бол, есен кіріп жүргендерінің есін кіргізу үшін экранға шықтық біз әдеттегідей қатты айтамыз өйткені тәтті айтқанды түсінетін чиновникті құдай бізге бермепті қайтеміз енді бұл аптада да нервіні қайнатып давлениені көтеретін көтерем тірліктер көп болды жалпы біздің билік траги комедия ғой күлдіріп бүлдіріп біткен шенділер туралы ең объективті сынды қабыл алыңыздар ендеше біз бастаймыз кеттік қазақстанға шетелден қонақ келетін болса бізді көріп мә не деген стройный халық прям бәрі здоровый образ жизни ұстанады екен бәрі прям жіптіктей екен деп таңғалып кететін шығар қайдан білсін тамақ қымбаттап алтын сандық үстінде жалаң бұт отырғанымызды жалпы біз баяғыдан дамыған елдердің қатарына қосыламыз деп далақтап едік қой қосылдық Еші қақ қосылдық әй анау мынау емес картоптың бағасы бойынша американың алдына шықтық ол жақта бір келі картоп нөл бүтін нан 8 доллар болса бізде бір бүтін оннан доллардан асып түсті скоро мынадай қылып картопты ә, по алып жейтін шығармыз енді басқа түк қалмады ал ақылдысын құрт жеп қойған шенділердің шалағай тірлігінің салдары міне қызылордада сәбіздің келісі 735 теңгеге жетті латынға бірінші өткенде сәбізді саибиз деп едік қой точно айтқандары келді саиби осы тұста біздің ауыл шаруашылық министрі сапархан омаров гениальный сөз айтты ғой ананы қазақстандық министрден басқа біреу айтады деуге аузың бармайды сонда дейді қазір нарықта картоп бар өткен жылғы өнім келісіне 200 теңгеден сатылып жатыр бірақ адамдар свежий картоп алғысы келеді ол қырғызстан мен өзбекстаннан келеді олар әрине қымбат деді ой бля бәлі... шығатын жағы қай ақ бұның елки палки әй бетін кессең қан шықпайды деуші еді ауылда ата әжелеріміз қақшиып түк мойындамайтын адамға қаратып тура сол әңгіме ғой мынау а әй былтырғы картоп арзан бірақ адамдар свежейін жегісі келеді сондықтан қымбат деген сөз бола ма әй менделеев кестесінің бүкіл элементі бар елде тұрып свежий тамақ жегіміз келген үшін біз кінәлі болып қалдық па осындай сөздерің арқылы президент айтқан қоғамдық диалогты талқан қылып жатқандарыңды білесіңдер ме өзі саиби сәбіздің латынша первый варианты ғой тамақтың бағасына әлі келмеген үкіметтің қазіргі маневрі белгілі болды өткен аптада бір министр әкімдіктерді екінші министр алып кінәлап еді ғой осы аптада сол сөздерді депутаттар қоштай жөнелді мәжілісмен аманжан жамалов былай дейді үкімет азық түлік бағасын тұрақтандыру үшін нақты шараларды қолға алу керек деп есептеймін монополистерді қатаң бақылауға алу ға жет. жақында ресейдің премьер министрі бағаның шарықтауын өндірушілердің сараңдығымен байланыстырған болатын бізде де солай дей салды әлгі депутатымыз әй біріншіден біз сайлаған депутаттың ресей премьер министрін басшылыққа алғаны ақылға томпақ дүние өйткені мишустиннің айтқан сөзін бәріміз айтып жүрміз ғой айналайын ау тыңдасайшы бізді депутат екіншіден картоп пен сәбізді меншіктеп алған монополистердің атын осы неге атамайсыңдар қорқасыздар ма депутаттар а? жалпылама бүйту керек сүйту керек деген сөздерінен көк тиындық құны қалмағанын білесіңдер ма чиновниктер сосын тек сатарларға бәрін жаппай азық түлік қорын жасақтамаған әрекетсіз отырған үкімет мүшелерін неге талқандамайсыздар біздің шенділердің әрекеті тазы ашуын тырнадан аладының кері негізі ал апта соңында мұхтар тайжан халық сенетін үкімет құру керек мен халықты экономикалық дағдарыстан шығаруға әзірмін деді көпшілік қолдай оны неге екенін білесіздер ма шенеуніктер өйткені халық сіздерге конкретно сенбейді жалпы біздің шенеуніктерді бір жақсылап қаратып алу керек сияқты не только дәрігерге негізі бақс балгерге апарып оқытып молдаға апарып дем салдыру керек Ато мұна мына тірліктері сау адамның семес. Енді тамақ қымбаттап мал қырлып жатқанда ақтөбелік шенеуніктер велосипедке арналған жолақ төсеу үшін 1 миллиард 215 миллион теңгеге тендер жариялап ай шешеңнің ай шешемнің ай шақырым веложолақ төсебек екен ақтөбеде бес алты аудан газ су жарыққа жармай отыр ал шенеуніктері бір миллиард екі жүз он бес теңгеге велосипед жолағын төсемек осылар точно баспен ойламайтын сияқты негізі осы аптада сенатқа үкімет келді 2020 жылы республикалық бюджетті қалай егергендері туралы есеп берді бізде ұлттық қор деген бар ағайын мемлекет артық ақшаны соған салып қояды на черный день 2020 жылы сол ұлттық қорға түскен ақшаның 96 ын пайызын жұмсап жіберген Әп -диаметр, Әп -диаметр, Әп -диаметр. Осын алда не қатыр деп ойлайсыздар ағайын тамақ қымбат елде қуаншылық, дағдарыс есеп комитеті айтты біздің үкімет күреп алған ақшаның 570 миллиард теңгесін мақсатсыз жұмсаған бір бөлігін игермеген әй игере алмасаңдар бізге берсеңдерші халықтың қажетіне жаратайық айналайындар құрметті көрермен жүйкелеріңіз әлі қалпында ма онда мынаны тыңдаңыздар ұлттық банк төрағасының орынбасары ақылжан баймағамбетов 17 жетінші маусымда сөйледі сөйлегенде бүйдеді осы жылдың екінші тоқсанынан бастап ұлттық экономикамыз бір бүтін оннан алты пайызға өсіпті қалай сезіп жатсыздар ма өсті рет, экономика өсті дейді экономика ертегілер қазақстандық шенділердің апаттың артын ала қимылдайтынын бәріміз білеміз бірақ не до того же өткен аптада қызылорда облысы мен маңғыстау облысында қуаңшылық шөп жоқ мал қырылып жатыр деді нартай ньюс айтты шындығын сонда жергілікті чиновниктер төтенше жағдай жариялауымыз мүмкін деп еді арада апта өтті малталарын езіп әл жүр аналар мына сұмдықты қараңыз аралда он үш ауылдың маңында мал жейтін шөп вообще жоқ тоқсан бес пайыз жайылым тақырға айналған ә, енді нені күтіп отырсыңдар а нені күтіп отырсыңдар қуаңшылық туралы айтамыз деп 17 жетінші маусымда ауыл шаруашылық министрлігінің өкілдері тіптен қуып кетті олар былай дейді тыңдаңыздар шығын анау айтқандай көп емес шығын негізінен жекелеген тұрғындардың қорасында тіркелген сондықтан қуаңшылық күзде ет бағасының қымбаттауына еш әсер етпеу керек деп болжапты ей ә, сендер бар ғой болжам жасап ештең айтпай ақ қойыңдаршы как всегда бүлдіресіңдер сосын қарапайым халықтың қорасындағы мал өлімін бұйым құрлы көрмей тұрғандарың қалай Ә, конечно біздің отар отар қойымыз үйір, -үйір жылқымыз жоқ сонда сендер шіріп байып ал біз малымыздың артында өле берейік па осы сандырақты айтқан ақылсызға мына қадірлер ұсынамыз маңғыстауда жылқы мен түйе қоқыс картон жеп жүр елдер жылқыны қораға іліп қойып бағып отыр жібін босатса құлайды сонда анау айтқандай шығын жоқ деуге қалай ауыздарың барады ой жаратқан алла бізге сабыр чиновниктерге сана бере горші әумин айтпақшы қуаңшылық малды ғана қырды деп қалмаңыздар атырауда балық қырылып жатыр міне ноғайты мен сағыз өзендерінің қосылған тұсынан жүз елу келі өлі балық табылды бұл үлкен экологиялық апат себебі не дегенде сараптамаға қарамайтын атырау облысы қызылқоға ауданының әкімі не дейді десеңіздерші бүйдейді болжам бойынша балықтарға жылқының зәрінен немесе қойды тоғытудан ауа жетпей өлуі мүмкін деп. ырзамын ғой ходячий эксперт екен ғой иә мына әкімің ә биология оқулығына жазып қойыңдар жарай ма былай деп балық жылқының зәрінен және қойдың суға түсуінен өледі деп зерттеудің авторы атырау облысы қызылқоға ауданының әкімі нұрсұлтан бийсенбиев жағымды жаңалық айтқым келген сіздерге бірақ енді кешірім сұраймын тағы да былық астана lrt атауын cиtи transporation деп өзгертіп мынадай бағандарды тұрғызуға 2 миллиард долларға жуық ақшаны сарп етіп ақыры жеп біткендер аздай тағы бір бүтін жүзден сегіз миллиард доллар іздеп жүр еще аталған қарызға мемлекет кепілдік бермеді. если что қазынадан қайтарамыз деп қаржы министрінің өзі мұны жоққа шығармады не деген щедрый а бұлар осы тұста блогер дәулет мұқаев мына столбтарды жемқорларды дарға асатын орын ретінде пайдалануды ұсынды бұл ұсынысқа қалай қарайсыздар ағайына? а ей құрсын бәрін қолдап не болды жарайды болды түсіндім ладно осы лтға қатысты тағы бір масқара ақша жедіреп подрядчиктерді аналарды мыналарды бір соттап жатыр ғой біздің сот бірақ мұның арты комедия болды жалпы біздің чиновниктер араласқан жер басқа не болушы еді ладно фейсбукта асхат қасенғали есімді азамат жазды би біздің құқық қорғаушылар өзінше астана лрт ның бұрынғы басшысы талғат арданға халықаралық іздеу жариялап интерполға запрос жіберіпті масқара болғанда сол запростың өзін қате толтырған ғой біздікілер канада мен францияның интерполға қатысты өкілдері біздің құқық қорғаушыларға не сұрап отырғандарын түсінбедік толықтырып қайтадан запрос жіберіңіздер депті позор позор мына адам елімізде мынанша ақша ұрлады қашып жүр ұстап беріңдер деп толтыруға сауаттары жетпей ма біздің құқық қорғаушылардың ұяты а қай бетімді қай ә бетімді әй өзіміз тұрмақ өзгелерге күлкі болдық ау а осы аптада президент қасым жомарт тоқаев көгілдір отын мәселесін айтты табиғи байлықтың үстінде отырсақ та тұтас өңірлердің газсыз отырғанын қадап айтты ол рас басқа түгілі сарыарқа газ құбырын тартып әкелдік қарағанды мен елордаға дейін келді Ойба 2019да он тоғызда газ жетті аспанға атып едік бөркіміз әлі түскен жоқ бірақ газ да жоқ президент бұл тірліктің бәрі әкімдердің шалағайлығынан кешеуілдеп жатқанын ескертті в общем біздің чиновниктер бүкіл мәселені ақордаға тіеқояды Ай, ақыры бәрін қасым жомарт тоқайып шешеді екен басқаларын неменеге жүрсіңдер далақтап Ай, осы біздің министрлер мен әкімдер ойнап жүріп от білмейді ау мынадай жаңалықты оқып таң қалдым ақмола облысындағы степногорск қаласының жанынан шенеуніктер қоқыс өртейтін зауыт салмақ болған жұрт жаппай қарсы шықты. бірақ шенділер какой то бір қоғамдық тыңдау өткізіп рұқсат алып алған қой құрылысқа сол кезде степногорсктің тумасы ресейде жүрген әзілкеш нұрлан сабуров инстаграмына зауытқа қарсы екенін жазған міне президенттің Нұротаның аккаунттарын белгілепті артынша жергілікті әкімдік зауыт салынбайды деп шықты якобы бұған дейінгі зерттеулерде зауыттың экологияға зияны толық есептелмепті ай блин баланың әңгімесіне біз сенеді деп ойлай екен олар ә ладно бұл бір енді павлодар тұрғындары қала жаңа зауыт салуға қарсы шықты оларды сол қаланың тумасы ресейдегі танымал әнші скриптонит әлеуметтік желіде қолдады облыс әкімі енді скриптониттің сөзіне жауап беріп жүр рэппен жауап бере ма білмеймін қалай жауап беретінін енді мынау бірақ ұят уже әй біздің масқарамызды халықаралық дәрежеге шығарды ғой иә мыналар біздің чиновниктер мәселе скриптонит пен нұрлан сабуровта емес мәселе халықтың жергілікті билікке мүлдем категорически сен бейтінде. өйткені ағайын ашынған әбден біздің чиновниктер плотно экологиямен айналыспақ екен өй анау мынау емес электромобиль шығармақ қазақстаннан калининград облысына ашылады деп жоспарланған тікелей әуе рейстеріне сенім артқан чиновниктер қазір аспанда қалықтап жүр 2023 жылы электромобиль шығармақ екен ресеймен бірігіп мынаны негізі бірінші сәуірде айтса күлуге болар еді қазір жылағын келеді өткен біздікілер бірдеңе жасаймыз десе арты примерно астана лрт болады ғой еще ресеймен бірігіп электромобиль шығармақ Ай, лучше космосқа ұшатын велосипед жасаймыз дей салмадыңдар ма кішкене сенімдірек қой қазақстанда қазір азық жетпей жатыр бағасы сұмдық қымбат қуаңшылық дағдарыс бірақ мұның бәріне қазақстан республикасының экология геология және табиғи ресурстар министрлігі ну это же просто мелочи зачем так деп қарайтын сияқты өйткені аталған ведомство ба, 2025 жылға дейін ел аумағына 2 миллиард тал екпекші сол үшін бюджеттен 82 миллиард теңге бөлетін болды тал 82 миллиард 81 демалыстарыңыздың талқанын шығардым ғой деймін қайтейін енді өткен апта осындай болды құрметті көрермен нартай news осымен тәмәм келесі шығарылымдарда жүздескенше каналға жазылыңыздар қоңырауды басыңыздар лайк комментарий жазыңыздар қалдырыңыздар біз сіздерді күтеміз рахмет біз сіздер үшін қызмет қыламыз